сәлеметсіздерме? Жалпы бүгінгі біздің істейін деп жатқан тексеру жасайын деп жатқан тексеруіміз, яғни жүректік аусkultация болып табылады. Яғни ол үшін бізге керегі жаңағы фонендоскоп айтып өткендей, және де бөлме іші жарық әрі жылы болу керек болып табылады. Және науқас жоғарғы киім шешуін сұранамыз. Сонымен науқастың қалпына қарай тұрғызып, я болмаса отырғызып аусkultация жасаймыз. Ол үшін біз бірінші бастаймыз, яғни жүрек түрткісін тауып алып, бірінші соны анықтаймыз. Ол қабырға аралықтан оған ортасы бойымен 5-ші қабырға аралыққа сәйкес келеді. Алып кеттік. Топқа салу, үшіншісі өкпе салғанын тыңдаймыз. Üçüncüsü 3,5 bakışlarını tındayımız. Dördüncüsü, beşincisi koşucuktan dönüklüsü, yani boy tüyleri basın koşucuktan dönüklüsü tındayımız. Жүректің жалпы дыбыстары қалыпты. Ағақта.